Сәлеметсіңдер ме балалар? Мен Акидел Байдана Сабыржанова, информатика пәні мұғалімі боламын. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы арифметикалық өрнектердің жазылу ережелері. Мақсатымыз Python тіліндегі сызықтық алгоритмдерді жазу. Бүгінгі сабақта программалау тілінде арифметикалық өрнектерді жазуды үйренеміз. Pythonда математикалық өрнектер мен программа құруды меңгереміз. Программалауда амалдардың орындалу реттілігі негізінен математикадағыдай орындалу реттілігін сақтайды. Математика сабағынан бізге белгілі көбейту, бөлу, қосу, азайту амалдары ретімен орындалуы керек. Pythonда арифметикалық өрнектерді орындау ережелері: бірінші, өрнектер бір қатарға жазылуы тиіс. Екінші, өрнекте жақша болған жағдайда жақша ішіндегі амал бірінші орындалады. Үшінші, егер өрнекте бірнеше жақша болса, онда амалдарды орындау ішкі жақшадан басталады. Қалған амалдар кестеде берілген реттілікпен орындалады. Амалдар таңбасы: 2 көбейту, бұл дәрежеге шығару, көбейту, бөлу, бүтін бөлігін анықтау, қалдықты анықтау, қосу, азайту, салыстыру және меншіктеу. Арифметикалық амалдарды орындаудың тағы бір ережесі: өрнектер бір қатарға жазылуы тиіс. Өрнекте кездесетін бөлшек сызығы жақшалар арқылы бір қатарға жазылады. Мысалы, мына көріп тұрғандарыңыз математикалық өрнек. Pythonдағы жазылуы осындай болып келеді. Яғни жақшалар арқылы және бөлу таңбасы арқылы жазылады. Мысал қарастырып көрейік балалар. Мына берілген математикалық өрнекті Python тілінде жазып, нәтижесін шығарайық. Пуск все программы Python деп Pythonды тауып аламыз. Бізге shell бетін береді. Бұл жерден файл, new file деп жаңа парақ ашып аламыз өзімізге. Кодымызды жазамыз. Мына математикалық өрнекті Pythonға енгіздік. Бұл жерде a, b, x, y айнымалылары бүтін сан болғандықтан біз оған int input деген кодты пайдаланамыз. M формуласын жазып алдық. Мына математикалық өрнекті Python тіліне аударғанда осылай жазылады. Яғни жақшалар арқылы және бөлу таңбасы арқылы. Бізге m-дің нәтижесін табу керек. Ол үшін run модуль деп сақтап аламыз. Мына жерге мән береміз. a-ға 2-ні, b-ға 5-ті, x-ке 6-ны, y-ке 1 деген мән берейік. Enter. Нәтижесінде m тең 5,15 шығады. Міне балалар, жаңағы математикалық өрнекті біз Pythonға осылай кодтап жазып, оның мәнін m тең 5,15 деп нәтижесін шығардық. Инкремент және декремент. Программаны жазу кезінде ең көп қолданылатын амалдардың бірі айнымалының мәнін белгілі бір санға арттыру немесе кеміту. Python тілінде мұндай амалдарды орындау үшін плюс тең инкремент арттыру және минус тең декремент кеміту операциялары қолданылады. Бұл амалдар айнымалының мәнін белгілі бір санға арттырады немесе кемітеді. Мысал қарастырып көрейік балалар. K тең K плюс 1 тең K плюс тең 1. Сум тең сум плюс 5, ол сум плюс тең 5. Лен тең лен минус 2, ол лен минус тең 2 деп жазылады. Амалдардың қысқартылып жазылуы. Бірінші көріп тұрғандарыңыздай, амал таңбасы тең. Амалдың толық жазылуы a тең b. Амалдардың қысқартылып жазылуы a тең b қалпын сақтайды. Келесі жолға назар аударайық. Плюс тең. Амалдың толық жазылуы a тең жақша ішінде a қосылған b. Қысқартылып жазылуы a қосылған тең b. Минус тең. Амалдың толық жазылуы a тең жақша ішінде a минус b. Қысқартылып жазылуы a минус тең b-ға. Көбейту тең. Толық жазылуы a тең жақша ішінде a көбейтілген b. Қысқартылып жазылуы a көбейтілген тең b.
бөлу тең. Толық жазылуы А тең, жақша ішінде А бөлінген Б. Қысқартылып жазылуы А бөлінген тең Б. Пайыз тең таңбасы. Толық жазылуы А тең, жақша ішінде А пайыз таңбасы Б. Қысқартылып жазылуы А пайыз таңбасы тең Б. Екі рет бөлу таңбасы. Толық жазылуы А тең, жақша ішінде А слэш Б. Қысқартылып жазылуы А слэш тең Б-ға. Көбейту тең. Толық жазылуы А тең, жақша ішінде А көбейту Б. Қысқартылып жазылуы А екі рет көбейту таңбасы тең Б-ға. Амалдарды орындаудың қарапайым стандартты функцияларын қарастырайық. Pythonда бұл функциялардан басқа да математикалық функциялар жеткілікті, бірақ ол функцияларды қолдану үшін программаға арнайы математикалық модуль қолданылуы керек. Мұндай модульдердің жұмысымен жоғары сыныптарда танысамыз. ABS стандартты функциясы санның модулін береді. Программасының коды print ABS жақша ішінде -9 болса, оның нәтижесі 9-ға тең болады. Int бөлшек санды бүтін санға айналдырады. Коды print int 4,198 жақша ішінде бүтін санға айналдырғанда 4-ті береді. Ron санның бүтін бөлігіне дейін жуықтайды. Print ron 4,198 жақша ішінде жуықтап келе бізге 5-ті көрсетеді. Балалар, сіздерге тапсырма. QR кодты сканерлеп, сұрақты жауабымен жұптастырыңыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау болыңыздар.